Дәл қазір Елордада барлық түркі халықтарын біріктіретін музыка фестивалі өтіп жатыр. Халықаралық дәстүрлі музыка кеңесінің 43-ші бүкіләлемдік конференциясы аясындағы музыка кешінде Қазақстан, Түркия, Әзірбайжан мен ұйғыр музыканттары өнерлерін көрсетуде. Үш күнге созылатын концертте өнерсүйер қауым ұйғыр халқының мукамасын, әйгілі әзірбайжандық мугаманы, өзбектердің шашма гумасын тамашалайды. Ал түрік зурнайшы үрме аспабымен шығады. Көне дәстүрлі ән кеші қала, ауыл және дала музыкасын бір арнаға тоғыстырады. Мерекелік кеш түркі тілдес халықтардың мәдени тарихынан сыр шертеді. Біз 12 мұқамдан Мушәуірек мұқамыны 20 минут сондайын әп келдік. Онда бізді мұқам өзі бір мұқам 24 сал орындалады. Соның ішінде біз бір мұқамдан 20 минут қысқартылып, оның ішінде мұқадимес айтылады, дастан, вокалны, хореограф, би жақлар бар.